Қала әкімі Бауыржан Байбек көшпелі жиынды алдымен Көкбазар сауда орталығын аралаудан бастады. Есте болса, базар жаңартылып ресми түрде ақпан айында ашылған болатын. Аумақ 10 мың шаршы метрді құрайды. Жобаның құны 2,5 миллиард теңге. Одан кейін француздық Ранжес базарының тәжірибесі негізінде салынған Мизамға ат басын бұрды. Бұл жаңа жобаның ерекшелігі сол, өндірушілермен тікелей байланыс орнатылған. Бұл делдалдардың көзін жойып, тауар бағасының тиімді болуына септеседі. Тағы бір айта кетерлігі, базар мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған. Құны 3 миллиард теңгеден астам жоба 2000 адамды жұмыспен қамтыған. Сатып алушылардың қалталарына қарап, төмен бағамен тағамдардың бәрін төмен бағамен, сапалы бағамен өткізді. Ол үшін бізде өзіміздің ветсан экспертизамыз бар, өзіміздің лабораториямыз бар, өзіміздің қоймаларымыз бар. Біздің бірінші мәселеміз төмен баға, төмен баға болу үшін төмен аренда болу керек. Базарда 36 шағын дүкендер мен сауда жасайтын 128 үстел бар. Орталықта 970 көлікке арналған тегін тұрақ та қарастырылған. Қазір сауда кешенінің 2,5 шаршы метр аумағы жұмыс істеп тұр. Жылдың соңында 8,000 шаршы және 10,000 шаршы метрлік бөліктері де іске қосылмақ. Мен Байбесік ықшамауданда тұрамын. Бізге осы жер жақын өзімізге. Бұрын анау Алтын Ордаға баратынбыз. Көк базарға барамыз, аптопқаға баратымыз. Қазір өзімізге жақын, қолайлы болды. Жақсы бәрі бар, етте бар, көкөністе бар, жеміс жидекте бар, бәрі бар. Өшеден аламыз. Елена Омар Алиева зейнетке шыққан соң сауда саттықпен айналысуды жөн көріпті. Жұмыс орнын әлеуметтік Мизам базарынан алған. Өйткені мұнда ол 2 айға тегін тұрады. Бұл кәсіпкерге тұтынушы жинап алуға зор мүмкіндік. Ал тегін мерзім біткен соң айына 15 мың теңгеден төлейді. Базардағы азық-түлік бағасы да арзан. Ал саудагер жаңа базардың тауары да қымбат болады деген халықтың пікірі жаңсақ деп санайды. Тікелей өндірушілерден осы Алматы облысында мына Ащыбұлақ жақтағы өндірушілерден тікелей кейде өзіміз барып аламыз, кейде өздері әкеп береді ертеңгілік. Басқа базарларға қарағанда әжептерім төмен, акция ұйымдастырдық әжептерім төмен бағаменен, листовкалар таратты, адамдар уже келіп жатыр, келіп уже алып жатыр. Оптымды алып жатыр, розетсіз алып жатыр. Айта кетейік, Алматыда 2013 жылдан бері 11 базар жаңартылған. Атап айтқанда Олжа, Сәлем, Ақсай 3, Алатау 1 мен 2, Евразия, Юпитер, Ақжар және Қарасу. Одан бөлек тағы да 5, Қарқара, Саяхат, Тастақ және Ақбұлақ сауда орталықтарын жаңалау жұмыстары жүріп жатыр. Жадырау Омаржан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.